Assalamu alaikum ağayın. Ауылдағы ағайынның есен саулығын білуге біз бүгін Саялы Сарқан ауданы Қойлық ауылына келдік. Мұндағы ауылдың тыныс-тіршілігін бірге тамашалайық, бізбен бірге болыңыздар. Қаланың аты. Зерттеулерге қарасақ, Қойлық, Қаялық, Қойлақ деген аттар бар. Мағынасы қойға жайлы, немесе жайылымға ыңғайлы өлке дегенге саят дейді мамандар. Ауылдың тарихына әлі де тоқталатын боламыз. Жалпы біз байқағанымыздай ауылға кіргеннен мына Ұлы Жібек жолы Алматы Өскемен тас жолы. Әр бір тоқтаған көлік келіп мына жерден алмалады екен. Сонысына қарағанда алмалы ауыл екенін байқадық. Қазір мына жерден кіріп көрейік. Апаларымыз алма сатып тұр екен. Амансыздар ма апалар? Қалдарыңыз қалай? Денсаулықтарыңыз қалай? Қалай саудаларыңыз? Иісі де керемет екен. Алма, өздеріңіздің бақтарыңыздан ба? Лепсинскі. Яғни мына жерде, жақын жерде. Бағасы қаншадан апа? 500. Налар? 1000 теңге. Сатып ал, сатам. Сорттары қандай сорттары? Апорт. Лимон. Мынау лимон ғой? Мыналар да сол, иә, апорт. Қанша уақыттан бері осы алмамен айналысып келеді? Ой, талай жыл болды. Қайда? Өзіңіздің бақшаңызда бар ма? Бақшада бар. Биыл алма анша жақсы болған жоқ. Құрт, күн ыстық болып құрт болды ана. Мынаны дәрілейді ғой ана, нетеді, қарайды садовниктер. Қара емейміз. Күтіп баптап. Күтіп баптайтын ана ер адамдары барлар қарайды, орыстар қарайды. Біздің үйде азамат жоқ, айтты сатып алып сата береміз. Қара емейміз. Жиырма бәленбайтып алма еккенбіз, әйтеуір біраз берді, сатып тастадым. Ауылға кіргеннен ауылға. Ауылдың анау кіргеннен аяғына шейін алма болатын. Жалпы өзі кімдер алады алманы? Жаңағыдай камаздар алады, жүргіншілер алады, жеңіл машина алады. Түнде кешкісін автобустар тоқтайды, ана жарбұлақ пенен немене. Ассалаумағалейкум. Жақсы таза алым. Сіздер қай жақтан келе жатырсыздар? Бүкіл Қазақстанды айналып келе. Қазақстанды алмыз. Сіздер осы жерге жиі тоқтайсыздар ма? Келатқанда иә. Алма тұрасыз қалай? Алмасы қалай? Жалғыз мына емес. Ана жерден тоқтаймыз, анадан тоқтаймыз. Жалпы осы Қойлықтың несімен? Иә, иә, иә. Қалай дамдыңыз ба? Жақсы. Көптеп сатып аласыздар? Көп емес, өздерім жегім дейді. Жол бойы жеп барғанда? Иә. Негізі білініп кетеді. Біз бір күн екі күн жүрмейміз. Сен алма таза алмадыңыз. Бір айға дейін қағып жүрміз. Ауылға келгеннен кейін ауылдың үлкенімен бірінші сәлемдесіп кетуді жөн көрдік. Осы ауылда Ұлы Отан соғысының ардагері бар екен, атпасын сол жаққа бұрайық. Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай, денсаулықтарыңыз қалай? Бұл ауылдағы ағайын бағдарламасы ғой. Жетісу арнасынан, есімім Дастан. Ата қай үйде тұрады? Мына үйде тұрады ғой. Үйде ме ата? Онда атаға кіріп шығайық.
Ата, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Денсаулығыңыз қалай? Жақсы, денсаулығым жақсы. Бұл ауылдағы ағайын бағдарламасы Жетісу арнасынан есімім Дастан. Енді ауылдарыңызға бүгін жол түсіп, сіздердің ауылдарыңызды түсіруге келдік. Енді мына салт-дәстүрден аттамайық деп, өзіңізде үлкен ақсақал болғаннан кейін амандасып кетуді жөн көрдік. Рахмет. Денсаулығыңыз бәрі жақсы ма ата? Жасым келді, бірақ жақсы дейін мен, ауру жоқ әкетіп бір атқан. Қаншаға келдіңіз ата? 96 ауында. Оо, қандай керемет, 96 жасқа келдіңіз. 96 жастамын. Иә. Өзіңіздегі медальдардың әрқайсының өзінің бір тарихы бар ғой. Өзінің өзінің шенесі бар. Иә. Соғыс жүріп жатқан уақытта әскерге шақырылдым. Аха. Ташкенттің жанындағы Шүршік деген қалада военный училищеге түстім. Аха. Одан 50-60 бала Малачи командир дайындайтын орта Ашхабад Түркменстанның астанасы сонда 7-й 7-ші учебный полкқа түстім. Аха. 42-ші жылы. 42-ші жылы. Аха. Содан 43-ші жылы училищені бітіріп, старший сержант деген Малачи командир дайындайтын школ ғой. А. Бір күні таңертең тұрсақ, военный Адмирал, вице-адмиралдар, офицерлер қаптап кетті. Соғысқа военный морской флотқа кісала деген комиссиямен. Содан училищеден бір 40-50 бала жарадық. Семперопол, Қырым барлық немістердің қолында. Бізді түнде апартта Семперопол деген жерден 20 қанша шақырым екен білмеймін. Тоғайдың ішінде казармаға түсірді. Таңертең дарулғаны қолға лақтырып-лақтырып берді. Соғыс жүріп жатыр. Бұл біздікі кеткен бұла. Киіптер, бәрін талқан шығарған бағдандарын ішейін вагонда отыр бәрі. Әрі өл, Брянски деген қалыларда болды мүлікін. Содан жетілі жүрдім. Соғыс аяқталуға жақын қалғанда Жапония мен соғыс басталайын деп тұр ғой. Самурайлар менен. Біздің тірі қалғанымызды 45-ші жылы Владивостокқа апарды да, соғыс біткеннен кейін мен Ден Победный Владивостокта встречать еттім. Военный корабльді министерство үйреттім. Порт Артурдан қайттым. Соғыс біткеннен кейін ол уақытта военный морской флотта срок службы 5 жыл. 5 жыл. Подводный лодкада 8 жыл, әлі сол. 48-ші жылы март айында үйге оралдым мен. Соғыс тоқтағаннан кейін 3 жылдан кейін жібердім. Береговой оборона кейін. Теңіз күзетінде болдым, Остров Русский деген жерде. Міне мен қысқаша айтып отырмын. Ал енді содан аман есен келдім. Соғыс тоқтады 45-ші жылы. Үхіліп әйтіп жанымыз қалды. Халық көп қырылды ғой қарақтарым. Құдай оны басқа да бермесін. Ағдайым оңдасын, Қыдыр бабам қолдасын. Аспандарың ашық болсын. Көлдерің шуақты болсын, күндерің шуақты болсын. Отанымның іргесі аман болсын, тыныштығы аман болсын. Пәле жаладан сақтасын. Денсаулықтарың зор болсын. Қазір отбасыларыңда береке бірлік болсын, сарқылмайтын тірлік болсын. Алланың берген жасын дұрыс пайдаланып, отандарың үшін еңбек етіңдер. Әумин. Ал ата, ауырмаңыз, деніңіз сау болсын. Сол бала шағыңыздың қызығын көріп, шөберлеріңіз шөпшекті көріңіз. Уағалейкум ассалам. Бұл ауылдағы ағайын бағдарламасы Жетісу арнасынан есімім Дастан болады. Сіздердің ауылдарыңызға бүгін қонақ болып келіп қалдық. Ал енді қош келдіңіздер. Келген қадамдарыңызға көлік өттім. Бұл біздің ауылымыз Қойлық. Негізінде 1931 жылы Антоновка селосы болған. 1993 жылы жоғарғы кеңес шешімімен Қойлық ауылы болып өзгертілген. Ауылымызда 3170 адамымыз, халқымыз тұрады. 788 түтініміз бар.
Бул ауыл негизи тогуз жолдун торобунда орналашкан. Тек гана Казакстанга эмес, бүкүл әлемге жалпы әлемге әйгілі ауыл. Тарихы менен. Туристтар келип, энди азыр ауылдын ичин аралай жатармыз, сол жерде көрөсүздөр. Өзүбүздүн тарыхый орундарыбыз бар, онда көрө жатасыздар. Басты энди бул жерде халкыбыздын айналысатын эң бастысы бул жерде дәнді дақылдар мен егінчилікпен айналысады, мал шаруашылығымен айналысамыз, қант қызылшасын себеміз бұл ауылда. Ауылға кіріп келатқан кезде көрген шығарсыздар, екі шетінде алма сатып отыр. Енді бұл ауыл кезінде Сиверс алмасымен атағы шыққан ауыл. Алманың атасы деп айтсақ. Дұрыс айтасыз. Қандай жоспарларыңыз бар сіздерде? Мысалы, ауылға бірдеңке қажет қой. Не қажет мысалы ауылға? Келесі шетте енді мына жерде үлкен стадион дейміз ғой, енді алаң, ойын алаңын салсақ па деген жобамыз бар. Енді аудан әкіміміз қолдап отыр. Құдай бұйыртса, келесі жылға үлкен қылып бір ойын алаңын салсақ. Тағы да балалар ойнайтын алаң салдырып, осы жақта кішкентай балаларға деген бос уақыттарын бос өткізбей шығып демалатын. Қанша бала қуансын деп, сол балалардың қуанышына бір ойын алаңын салып беру. Құдай бұйыртса. Ол қай жылдың жоспарына енді? Енді келесі жылға біз қазір құжаттарын бәрін дайындап жатырмыз. Алла бұйырса, келесі жылға осы жоспарларды іске асырсақ па деген ойдамыз. Енді Алла сәтін салса, бәрі дұрыс болады деймін. Біздің ауыл тарихи мекен, көрдіңіз, жүріңіз, ауылмен жақынырақ сізді таныстырайын. Жақсы. Осы мониторға бүкіл видеокамералардан информация түседі. Соны осында бәрін диспетчер қарап отырады, бақылап отырады. Любой аварияларды, нелерді сразу бақылап отырады вообще. По станции, соңғы 25-ші татықтың 25-ші по станцияға жібереді. Ол жерден уже общий система береді. Общий, облысқа. Облысқа. Жалпы токты облыс осы жерден ала ма сонда? Осы жалпы емес, это біздің не, қалай осы айтқанда вклад сияқты біздің общий система. Орталықта бәрін орталыққа жинайды ғой, көрдіңіз ба? Бұл кісілер сағатына 17 мегаватт береді, басқа облыста басқа кез басқасын береді, сол жерден бәріне таратады ғой токты. Қапшағайдан кейінгі екінші жаңағы кезіміз осы ғой. Су электр станция осы болып саналады. Үлкен. Айтып отыр үлкендігі. Сағатына 17 мегаватт выпускать етеді деп шығарады деп отыр. Соған байланысты енді өкіметке өзіміздің осы ауылымызды қосып отырған үлесі деп ойлаймын. Сіздер мына жерде қанша адам істейсіздер? 20 адам істейді. Барлықтарыңыз сол қойлық ауылынікісіздер ғой? Қойлық ауылымыз, иә. Жақсы. Күні жаңағы сіздер қанша сменмен істейсіздер? 4 смен істейсіздер, иә? Кезек-кезек. Мына жақта. 24 сағат бізде бәрі бақылауда. Әрқайсы турбина 4-8 мегаватт. 4 әрқайсы мына. Иә, әрқайсы. Мынаған ремонт жүріп жатыр, иә? 850 мегаватт. Мынаған ремонт жүріп жатыр, иә. Үш үлкен гидротурбина, екіншісі кішкентай. Мынау 2.5 мегаватт. 2.5? Иә. Общий сомен бөлен санаватқан кезде 17 мегаватт. Негізгі мамандығыңыз осыны бітірдіңіз е сіз? Мен мұғалім болдым, информатик болған ғой. Осылай осы. Информатик болғаннан кейін сіз жаңа операторскийге сіз соған жауап бересіз, компьютерлығына бәрін сіз қарайсыз ғой, иә? Мен мына жерде ответственный адам.
Жоопту адамсыз. Жаксы. Жарайт, жаксы. Қойлық ауылы тек мал шаруашылығы егінмен ғана айналыспайды. Мынандай тәтті түбір қант қызылшасымен де айналысады. Бұның өзі өкіметке қосып жатқан өзіндік үлесі деп білеміз. Жалпы мына қант қызылшасын сіздер жылына қанша гектар егесіздер? Енді біз ауданнан қойылған өзіміздің жоспарымыз бар. Бұл жоспар жыл сайын өсіп отырады. Биылғы жылға 280 гектар тәтті түбір қант қызылшасы егілу жоспарланған. Сол жоспарды біз толықтай ектік. Міне сіздер көріп отқандай қазір жинау науқаны басталды. Сол себепті қазір шаруа қожалықтар қант зауытына Aksu ауданы Жансүгірге апарып өткізуде. Қазір сол жинап сол жаққа апарып өткізеді. Биылғы жоспарға сай өнім алдық деп ойлайсыздар ма? Енді қазіргі жинаған уақытқа дейін өніміз орташа гектарынан 400-450 центнерден алып отырмыз. Алдағы уақытта Алла бұйырса, бұдан да көп өнім алады деген ойымыз бар. Бұны өткізу жағында кішкене кедергілер ондай болып жатқан жоқ па? Жоқ, ондай кедергі жоқ. Қант зауыты толыққанды жұмыс атқаруда. Өздеріңіз көргендей, қант қызылшасын мынандай арнайы техникамен қазып жатыр екен. Бұрындары біз бұндайды культиватор дейтін, трактормен қазып өтеді, артынан адамдар қолмен жинайтынбыз. Қазір міне үлкен техника қазып Камаздарға теп, камаздарды Ақсуға қарай жөнелтіп жатыр. Білетініміз жазушы мемлекет қайраткері Кәкімжан Қазыбаев осы сарқанның саф ауасын жұтып топырағында өскен. Дәл осы ауылда ағамыздың атына берілген мәдениет үйі бар екен. Ішіне кіріп өнерпаз ағайынмен танысайық. Ауылда өстім шаңына ауына беркелін. Ұядан ұштым қатайды қанат ертері. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз. Қалыңыз қалай? Жақсы. Болады, болады, рұқсат. Бұл ауылдағы ағайын бағдарламасы Жетісу арнасынан есімім Дастан болады. Рұқсат болса, не тігіп отырсыз апай? Мен мынандай оюлар тігіп жатырмын қазір. Мынау мен қолмен тіккен, бірақ бұған көп уақыт кетеді. Андағын мынаның барлығын сонда қолмен тоқыдыңыз ба? Мынаны қолмен тоқылған дүние енді бұны маған ол көп уақыт алатын мынау. Мынаның ұзын бір ай жарымдық. 2 метрден аса ма? Бұл бір ай жарымдық жұмыс мынаның өзі. Мынаның өзі әрбір гүл. Гүлін мынандай ілмекпізбенен. Ілмекпізбен. Аха, ілмекпізбенен бұл нетілетін дүние осының бәрі. Мынау сондай жастық шасы да мына сол. Несіменен мынаның бәрін жасайсыз. Жазу жазып қойыпсыз. Не жазу? Мен енді бұны осын. Маған өздері әгі тапсырыс бергендегі жастықтан қалған мынау сізге сый болып қалсын деді. Өзімнің жасағаным бірақ бұл. Мынаның барлығын қолмен. Мынау міне. Құрметті көрермендер, қараңыздаршы. Мынаның өзі кәдімгідей еңбекті талап етеді. Не деген керемет десеңіздерші. Мынау мен сол жаңа ғана түскізбен бірге. Мынау мен бірге барлығы. Міне мынау анау сұраққа. Материалдары ұқсас келеді екен өзі. Аха. Мынау менің мынасы пар мына түскіз ретінде мен тоқимын бұны. Тігемін. А, мынаны тоқып жатырсыз ба? Біттім бұны ұшы, бұл уже бір жыл болып қалды қолданғанымызға. Бұл жерге төселе ма? Керек. Жоқ, керегеге. Енді бұны қазір енді үйге көп біле бермейді ау. Біле бермейді просто енді. Қазақ үйлерге болмаса? Қазақ үйлердің үйлеріне көп алатын. Мынау да тапсырыс. Тапсырыс. Бұл жаңа қазақ салт дәстүріне деген керек кісілер өздері қолданып әкеп қайтадан қойып отырады. Бірақ мынаны қанша уақытта тіктіңіз? Мынау енді 6 ай жарым уақыт алады. Жарты жылдай тіктің дейсіз? Жарты жылдай тіктің. Өзім бәрі уақытты алады екен. Мынау
Мен мен вакытты көрген ишин керек, бул бир талай вакыт алат. Мен осындай таза еңбек экен. Тоңмусқа Кудай күч кубат берсин. Айтканыңыз келсин. Иә. Мына иштеп келешекке жүрөтөрүңүз көп болсун. Айтканыңыз. Тапсырысыңыз көп болсун. Аман болуңуз. Мына казакый дүйнөлөрдү дарптеп жүрө бериңиз. Ауырмаңыз, аман болуңуз. Рахмат. Менин атым Дастан. Ауылдагы агайын бағдарламасы Жетісу арнасынан сіздердің ауылдарыңызға қонақ болып кеп қалдық. Біздің Қойлық ауылына қош келдіңіздер. Менің атым Мадина. Бұл біздің Қойлық ауылында орналасқан Мағжан Жұманбаев атындағы орта мектеп. Осы мектепте біздің музей орналасқан. Рұқсат болса кіріп көрсек қалай болады? Кіріп көрейік, ішінде таныстыратын адам бар. Бұл өзі музей. Өз... Ашық тұрады ғой? Ашық тұрады, иә, ішінде таныстыратын сол музейге жауапты қыз бар. Қазір рұқсат болса кіріп сізді жақынырақ таныстырайын. Мына жерде велосипед тұр, балалардікі. Демек мына жерде сабақ өтіп отыр ғой. Қазіргі уақытта бұл мектепте бастауыш сынып оқушылары мектепке кеп оқып жатыр арнайы пәндерді. Ал жоғарғы сынып оқушылары онлайн сабақтар өтіп жатыр. Интернет қалай мына жерде? Интернет желісі бізде антенналар орналасқан, жақсы барлығы. Мектепке де келдік, Мағжан Жұмабаев атындағы орта мектебіне. О, мына жерге бетпердесіз кіруге болмайды, бетперде тағып алайық. Әйтпесе, кіргізбей қойып жібер. Қаял қалашығынан табылған дүниелердің бір бөлігі осы Қойлық ауылындағы Мағжан Жұмабаев атындағы орта мектептің екінші этажындағы музейде тұр екен. Оны қазір осы музей қызметшісінен сұрай жатармыз. Сәлеметсіздер ма, қош келдіңіздер. Есімім Дастан, Жетісу телеарнасынан. Қош келдіңіздер. Жалпы орта ғасырлық Қайлық қаласының музейіне қош келдіңіздер. Музейде бізде 121 экспонат орналасқан. Оның ішінде ең құнды экспонаттардың бірі мынау конус тәріздес құбыр болып есептелінеді. Сол кездегі канализацияның болғанын дәлелдемесі ретінде осы құбырды көрсетеміз. Және де осы жерде атап өтсек кірпіштер. Шоқан Уәлиханов ғалымымыз атап өткендей, Қойлық қалашығында Сырдарияға шеккен сапарында кірпіштерді атап өткен, яғни олардың қолдану аясына қарай бірнеше түрге бөлінетінін көрсетуге болады. Бұл жерде орналасқан экспонаттардың ішінде көбінесе қабырғалардан керегелердің сынықтарын көріп отырсыздар. Сол жердегі ою өрнектердің осы уақытқа шейін сақталғаны, сол кезде дәуірдің 11-13 ғасырларда қолөнердің дамығанын үлгісі. Жалпы ортағасыр Қайлық қалашығының археологиялық зерттеулері 1960 жылдан басталады. Негізгі экспонаттар 1998 жылы табылған экспонаттар болып табылды. Мына жердегі суреттегідей, суреттегі тұрғанның барлығы ана қалашықта бар ғой. Қазіргі таңда халыққа назарына будағып жатқан асы ғана ашықтыр. Жалпы хамам моншасы және қалашықтар, бұның барлығы топырақпен көміліп, қайтадан табиғаттың яғни құбылыстарынан қорғау үшін топырақпен көміп қойды. Иә, тек қана будағып жатқан ғасырын ғана көре аласыздар. Біз қазір барып сол жақты көрсек қалай болады? Жүріңіздер көріп қайтайық. Барып бірге көрейік. Құрметті көрермендер, Будда храмына да келдік. Орта ғасырда жасалынған. Мына жерде жазылып тұр екен, ескерткіш мемлекет қорғауында дейді. Будда храмы орта ғасыр дейді. Енді осы Будда храмының ішін көрейік. Алманың атасы саналатын Сиверс тұқымы дәл осы біз тұрған топырақта өседі. Жалпы бұл ауылда, әрбір аулада алма ағаш бар десек қателеспеспіз. Біз қазір Тимур ағаның өзінің қолымен өсіріп жатқан алма бағына келдік.
Halınız kalay. Den sağlığınız kalay. Ya alma ağaçlarınızı körüp tañqalıp jatırmız. Kalay ektiniz. Kança tüp alma var mına jerde? Kança sortu var? Almanın da endi kazırgı uaqıtta almanın 9 türü var. Jağday 300 tüp alma ağaç. 9 türdüm jağ limon alma ağaçı Sivirs degen var. Salovka degen alma limon Ranyeta деген бар. Одан кейін мына алмақтың 4 түрі бар. Алмаға қандай күтімдер қажет? Қазір дәл қазір күздің күні. Күздің күні енді мен енді анандай жағдай химияларды мен қазір қолданбаймын. Мен негізінен жағдай үйден шыққан жағдай малдың қиын саламасында. Түбінде мен салғаннан түбінде деп қопстам. Әр бір талдың түбін қопстасыз. Иә, мен қопстам. Bu dediğin salamda, canı ağırlaştırıp verin, bərini salçalım. Çünkü tazalıp olganı giden, okey. Tazalıp, hazır tazalıp jatsın. Ya, kaysa tazalıp jatsın. Rahmet ağa, sizge. Jaksı. Aman bolınız. Önüm köp bolsın. Olmayın. Ya, ülken bir osu almanın arkasında ülken şarvaşılık kaynalınız. Rahmet. Қойлық ауылының тыныс тіршілігімен таныстық. Ауыз біршілігімен берекесі жарасқан ауыл екенінде көрдік. Ауыл әрқашанда алтын тамыр, осы алтын тамырымыздан қол үзбейік. Келесі сіздің ауылыңызда жолыққанша аман сау болыңыздар.